Ене мен келін өмірде болған оқиға. Ертеректе өте бір бақытты отбасы болған. Олардың бір қызы болған екен. Дәстүрі бойынша ол жігітінің үйіне келін болып түсіп, енесімен бірге бір шаңырақтың астында тұрады. Алайда оған жаңа тұрмыс ұнамаған еді. Енесі оған үнемі бір нәрсені үйретіп, дұрыс істемедің деумен болды. Содан бір күні таңертең қыз бақсыға барады. «Не жағдаймен келдің, сұлу қыз? Жігітті қарату үшін бе?» деп сұрады қарт. Қыз оған: «Жоқ, менің сүйікті жарым бар, бірақ оның анасымен тұра алмаймын» деп жауап береді. «Менен не қалайсың?» деді қарт кісі. «Өтінемін, оны уландыруға көмектесіңізші» дейді. «Осымен бақытты боламын деп ойлайсың ба? Онда жарайды, саған жаным ашығандықтан бір уы беремін, оны шайға қосып, қайнатып беруің керек» дейді қарт кісі. «Бірақ саған айтары кеңесім бар» дейді. «Ол қандай кеңес?» «Әрине, сіздің айтқаныңыздың барлығын да жасаймын» дейді. «Біздің ауылда өсек тез тарайтынын білесің. Сені бірінші айыптайды. Сондықтан енеңе деген қарым-қатынасыңды түзеуің керек, яғни өзгертуің керек. Өте жұмсақ болып, сәлеміңді салып, үнемі жымиып, таңғы асын дайындап, дәрет суын дайындап беруің керек. Азабың ұзаққа созылмайды» дейді. Жас келін қарттың сөзін тыңдап, айтқанын жасай бастайды. Таңертең ерте тұрып, нан пісіріп, тамағын дайындап қоятын болды. Енесіне шай қайнатып, уды да соның ішіне салып беріп жүрді. Еркелетіп, шайға шақыратынды шығарды. Асыл жары келіншегі мен енесінің арасындағы қарым-қатынасты көріп, өте қуанышты болып жүрді. Осылай уақыт өте келе, енесі келінін де жақсы көре бастайды. Келіні де шын мәнінде енесін жақсы көріп кеткенін өзі де байқамай қалады. Бір күні есін жиып, бірден әлгі қарттың үйіне барып, былай деп жалынады: «Әке, өтінемін, маған уға қарсы дәрі бере көр. Көп у қосып қойдым, өліп қалады-ау. Бірақ мен оған өте қатты бауыр басып қалдым. Маған туған анамдай қамқор болды». Сонда ақсақал жымиып отырып: «Жаным, сабағыңа түс. Мен саған у емес, жұпар иісті шөптер бердім. Сен оған улы емес, дәмді әрі пайдалы шай бердің» дейді. «У сенің жүрегінде болды. Енді одан да сен арылдың» деген екен. Бұл әңгімені оқыған әрбір адам өзіне үлкен сабақ алары анық. Егер сол қарттың орнында жауыз адам болғанда, бір шаңырақтың бақыты шайқалушы еді. Дана адамның дұрыс шешімінің арқасында жас келін енесімен тіл табысып, екеуі бір үйдің адамына айналады. Сол себепті жағдай қаншалықты қиын болмасын, оның шешімі табылатынына сенімді болыңыздар.